Сәмісі Стурдан Тур эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдрединова бүгін программада. Суда һәм жирдә қорқынышсызлыкны тәэмин итү өчен нинди чаралар күреләчәк? Камера надо ставить фронтальным образом, либо домофон на дверь. Бу хакта Гүлнәс Сәйфетдинова. Қазанға Австралиядан келген ұшқышта сібір язвысын тапқанлар. Кинологтарда кірді, баштап үйдіндігі шартлау шараларын болдырмасын үшін тексерек керек. Құлардан Руслан Сындинов. Татарстан юлларын халық фикіріне таяны примонтлай ашоқлар. Сақал тезірек үсі, юлларын ясаған чайхатыр. 2018 жыл программасынан енді юллар кіру ғақындан Лейсан Сабирова. Урманнарны кім қоя ташый? Законсыз кесілген ағашларыны инспекторлар фаш ете. Законсыз ағашны кесмәсіндер үшін. Бұл ағашлар қоя кетен. Ферисе Мәжитова репортажында. Республикада барлық видеокамераларында олар 53 мінгі яқын бірдем системыға тұташтырға жиналар қорқынышсызықны орттыру үшін. Бәқтізік ұшырағымы ғадеттен тұшқалмы, коммуналь тормақта авариямы, ол экранда көрініп, тез орада шора көрлерге тейш. Әлігі видеокамераларының ертісіғына Татарстан геопорталына тұташқан. Қолғанары автоном үшлей. Күзәту системаларын болсын үшін ғына түгіл фойдаға шләту турында бүгін Кремльде қорқынышсызлық советі отырышында сөйлештілер. Толыра Гүлнәс Сәйфетдинова репортажында. Ишекләрне телефон аша ашалар, ашқыш юалса да қорқыныш түгел. Әлмәттә яшәүчеләр өчен уңайлы һәм қорқынышсыз булсын өчен шундый мобиль кушымтадан файдалана башлаганнар. Әлегә меңләп кеше куллана арттырырга җыйналар. Сообщение от управляющей компании. Шуның аша идарә компаниясына да СМС хәбәрләр килә, су бит әдеп кисәтәләр, яисә урам җыештырганда машиналарны алып куярга кирәклеген әйтәләр. Ә видеокамералар куфатырлы йортларның 70%-ына куелган инде, шуның ярдәмендә җинаятьләрне 20%-ка кимитә алганнар. Шәһәрдә шикле затларны тону системасында тест ушында эшләтеп караганнар, район башлыгы бу алымны киңрәк куллану кирәк ди. Те камеры, которые мы ставим на квартирный фонд, мы их ставим выше подъездной двери наверх. Соответственно, мы снимаем под углом, и это не дает возможность распознавать лицо. Камеры надо ставить фронтальным образом, либо в домофонную дверь, либо, например, если проходит большой митинг или большое скопление людей, где мы рамки ставим, ставить под рамку для того, чтобы фиксировать. Видео күзәтү нәтиҗәлелеген күрсәтте инде. Узган ел алар ярдәмендә 700-гә якын җинаятьнең эзен әтшәләр 5000-дән артык административ хокук бузу ачыклана. Видеокамералар барлык район шәһәрләрдә хәзер нәтиҗәлелекне арттыру өчен бердәм күзәтү һәм диспетчерлык хезмәтен булдыру турында сүз бара. Правильно расставить эти камеры и эту информацию правильно перерабатывать, чтобы она это не просто там камера стоит, а она как бы обрабатывается, и как вот министр МВД сказал, а дальше какие действия, кто нуждается в этом. Какие службы как реагируют? Қорқынышсызлық советі отырышында құрыш жердегі нәтігіл судағы қорқынышсызлық темісіна да тұқталдылар. Әліге язғы біздағы балықшылар қорқыныш астында болса тағын 2 айдан қиыну сезон ашылашақ. Әйіл сайын республика сулықларында 100-ден артық кішінің ғымыры өзілі. Бұ яңғында өлішілер саны білен бір. Батушыларның 90% иратлар 60% қиыну үшін яраклашмаған орында езген бұла. Қорқынышсызлық үшін кем дегенде 59 үстеме пляж керек дей республиканың баш құтқарушысы. Районларда біз тәртіп ясалсақ, тәртіп бишік дегенде, шылық пляжлар ясап, спасательный пустар ясасақ, шыл ішіні активизетсек, біз шыл районларда 30%-ға өлішілерін әзетсек, бәтін республикада біздің бұл 20%-ға әзею. Шулық қорқынышсызлық үшін республикада оқушыларыны езерге үйрету программасы ішілі. Барсыннан да олимпия чемпионлары өсмәсе де балалар езе білерге тежді президент. Бассейндар бар, қадыралар. Тракторы 120 тысяч, еще 60 тысяч надо вообще. Қойбір бассейндар балалар үшін яраклаштырылмаған екіншілерінде орын жетмей проектіні оңышлы башқару үшін бұл мәселелерінің де шешіп бітіресі бар. Гүлнәс Сәйфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Ғасыр каналы. Сәуде үзәгендә қабат янғын. Бұл ел Мәскәүдә Персей для детей комплексының бір қызметкері ошығыш жерде машинасында алып барғанда өлген. 600 кішіні Сәуде үзәгінен эвакуациялағандар. Кемеровадағы фажиға узған ял күнінде Қазанда старый амбар трактирына ут қаба, қазір балалар үшін Сәуде үзәгідірлі. Не үшін қалы көпләп ял ете тұрған орындарда бір-бір артлы янғын шыға, нәрсе бұл ұшырақлылық ма? Татарстанда да янғынларда өлішілер саны артқан. Статистика һәм профилактика хақында бүгін республикаға дәттен тұшқайлар министрлігі қызметкерлері сөйледі.
Персейда зимняя вишня кебегук элекеге фабрика бинасында урнашкан янгын югары катта склатлар территориясында келеп шыға. Сөйде комплексының планын бірнеше тапқыр өзгерткенлер шуңа янгын урын табу жеңіл болмай. МНС Кемерова зимняя вишня 25 марта келеп шыққан қытышқыш фажиғанын қырбандарығына да 64 кіші. Ораларында балалар көп, шынан сын бір отнада өтмей, Татарстанда янғын, старый амбар трактирында ұтшыға. Маңғалда ризық әзірлігінде үш қатлы бинаның іскілі шығам төбесі толысынша яны біте. Бәхітке қырбандарсыз, трактирда болған барлық езде 11 кішіні де урамға шығарып үлгірелер. Бәлі аяқ астында әлі Буатнадағына да Қазан архитектура тізіліш университетінде да аздан ғына өткіз шықмай қала. Буфетта электр шыбығы яна башлаған, студент аны сөндірілге тұтына. Бәхітке фажиға болмай қала. Бұл Татарстанда 700-ләп яңын шыға, 46 кіші халяк болған, оның ікісі балалар. Бұл ұзған елінің шушы шыры білен шағыштырғанда 3 кішіге көбірек. Статистика бойынша 22 кіші ішіп яңында халяк болдылар. 10 кіші жеклағанда үрділер. Халяк болушыларының 8-і ауру, ейсе инвалид шоңа ұт ішінен шығып үлгір алмағандар. Яңын көбірек шәхси секторда тіркелем. Дан устройств срабатывает быстрее. Закон негізінде тұрақ йортларда ұт сүндірі жайланымалары болу мәжбүрі түгіл. Иминлік турында сөз бар ашуңа. Хәр кім өзі ойларға тиеш. Менім үйімді ол бар. Әмінен машиналарға қойылған 1 литрлі яңғын сүндірі балонынан артық файда йоқ. Зұррақын аларға керек. Әне ішін сәуде өзекләрі яна аларын текшу бойынша келешекте контроль арттырылашақ ма? Департамент надзорной деятельности МЧС России. Законға қазір өзгерістер кіртірге жиналар. Әгер алар қабыл етілсе, кіші хәм орта бизнесқа қараған объектларда да текшірулер арттырылашақ. Шырақлылық ма, вайымсызлық ма, отна 10 күн ішіндегіне де езілеген кіші өліміне кетірген яңынлар, нешік күне болмасын, олар бізге сабақ болырға тиеш. Гүзәл Әлімова, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Бүгін Австралиядан Қазанға келуші ұшқышта белгісіз зат оқ түстегі парашок түккен. Самолет үске көтерілген уақытта ол кішілерінің сұлыш юларына өтіп кіре хәм халық бір тоқтаусыз еткіре хәм түшкіре башлай білгішілер бұ Сібір язвасы болырға мүмкін деп оразлай. Бүгін Қазан халық аэропортында әне шунды сценарий бойынша мақсус үйренулер ұзды. Жауаплы қызметкерлер мұна әзірімі тұлыра қолдағы репортажда. Бұл расыпын парашок. Белого цвета, без запаха. Әлігіні Австралиядан Қазанға келген самолетінің эпитус шәк-шәк білен қоршылысы орынға медицина қызметкерлері, санитар-эпидемиология білгішілері, топиплар, аэропорт қызметкерлері қоршала. Пассажирларына ашығыш рәуішті топиплар қарай. Сценарий бойынша ұшқыш Татарстан башқаласына келгенде ақ түстегі парашок түгілгеннен соң ешік қарты ютәлі түшкіре башлай. Ұзақта тұрмай ұшқышқа кинологлар һәм сапер келіп кіре. Бәхетке шартлатқыш мәдделер самолетта табылмай, пакеттағы ақ түстегі парашокны мақсус қызметлер текшіру лабораториясына жібере қойбір білгішілер бұл Сібір язвысы болырға мүмкін деп аразлай. Ол кіші тұрмышы үшін қорқыныш тудырушы инфекция өлімге қадар кетіруге мүмкін. Текшіру нәтижелері ғадатта 8 сағаттан соң белгілі бола. Бүгін мақсус оқыларда 100-ден артық кіші қатынашты. Сәлемет пассажирларына ұшқыштың алдынан ауырларына ұшқыштың құйрығынан түшірділер. Қазан аэропортында мұнды үйренулер бірінші тапқырғына ұздырылмайынды футбол бойынша дүния чемпионаты алдыннан хәр ситуацияға әзір тұру керек. Бұйылы өлченің алтиматикасы Сібір язусына қашы күрешу. Бұлтырлары енді чума деген ауруларға қашы күрешу бойынша ұздырылғаны. Шынан көрі жыл сайын алтиматикасы алмашын тұра. Кинологтарда кірді баштап етіндігі шартлау шараларын болдырмасын үшін тексерге керек. Андары енді әзірек тұнысланғаш, шуғы шартлау шаралары болмасын. Сонырақ санитар-эпидемиология қызметкерлері ұшқышының ішінде тұшында дезинфекцияләді әсілеріндегі үш кейімлерін яндыралар. Сценарий бойынша үйренулер ұңышылы ұзды. Руслан Сыдинов, Марат Сейдгереев, Яңа ғасыр каналы. Футбол бойынша дүния чемпионаты барышында қорқынышсызлық шаралары тулысынша өтелерге тиеш. Хазір һәр түрлі жетішсізліклеріні бітіру үстінде іш бара. Футбол бойынша дүния чемпионатына әзірлік барышында Россияның транспорт бойынша күзетшілік федераль қызметі Татарстанда 28 объектта текшіру ұздырған. Бүгін аның нәтижелері хақында журналистларға сөйледілер. 42 шырақ бойынша административ іш ашылған, 2 миллион сум штраф салынған. Хазір халық ташушы транспорт шараларында даими текшірешекләр. Яңа технологиялар қолданып, хәм халық фикерін есепке алып, Татарстанда юл ремонтлай башладылар. Быыл мұның үшін 24 миллиард сум ақша бөлінді. Бұл республикадан хәм федераль ақшалар, шәһәр, төбәк, федераль бақша һәм фермаларға илтүші юлларды төзекләндіруге планлаштыралар. Қазан һәм тағын бірнеше районда юлларны ямау эшләренә керешкәннәр инде, ә бер атнадан эшкә җиң сызганып тотынашаклар. Қойсы урамга бәйрәм килүен Ләйсән Сабирова күреп кайтты. Қазанның санағат зонасында орнашқан магистраль ұрамы қолық контролі порталында оны шахарның ең жимірек юлы деп таныдылар. Юлар бік нашар, ғалемет нашар.
Заход тезірек үсі. Буйылдан тәулігіне езілеген ек машинасы ұза, юл тасмасы астында инженер шілтерлері көп болғанға үш қатлаулана, әмі үшіне бұйыл тәгәлерге шандыралар. Бұйыл юл программаларына бүлінген 24 миллиардның қар 5-ші сумы дейерлік қозанда урамнар, ерт ішіғаларын хәм 6 бақша юлын тізгілендіруге кетешек. Сишембе юл ямауға кірштілер. М-14 тұрақ микрорайоны юнелішінде Оренбург трактын кеңайту үші дәуім етешек. Салауат көпірінден шыққанда бұрылыш юлларын сала башлайбыз. Бұйыл Салдатский урамынан Сибғат Хаким урамына қадар аралықта Бандаренко бойынша юл салу мәселесі хәл етілерге мүмкін. Тізгілендіресі юлларының тулы есімлігі Қазан мэриясы сайтында көрсетілген. Шуалыда Халықлар Дослығы проспекта ремонт кіте тәулігіне дистелеген машина шықырда кіпшегін қолдыра. Я думаю, что надо просто заделать, потому что это приводит ДТП. Шуалы бойынша шындай 42 километр юл ремонтланашақ. Тулайым бұл Татарстанда 87 километр шул септен 28 ауылға яңа юл салынашақ. 19 бақша хам 27 фермада юлы болыр деп шандыралар. Бұлғы финансларының яртысы ремонтқа кете, М7 трассысы тулысынша яңартылашақ. Благодаря данной программе 43 районның 440 урамында Ақташ һәм Құм қатнашмасы ярдәмендә юллар тәртипке келтіріләчәк. Барлық районнарда асфальт бетоннан салынған 334 юлны төсекләндіру қаралған. Шықыр-шақыр болмасын үшін сынғы 2 елда 20 һәм 22 миллиметр зұрлықтағы Ақташ һәм бетон қатнашмасы, шылай ұқы полимер битум қатнашындағы асфальт салына. Сифат үшін подряд ұйымы жауап тұта. 1 июнге қадар гарантия жауаплығы бойынша қағида бұзуларына ашықлау қам түзету бұрышы тұра 2-3 жыл үлік солынған юлларда сифат нормативларға тұру келе, кәлее 3-5 миллиметрдан ұзмай. Хазір юлларына яңғыр күйларын шестарту, су басу қорқынышы янаған көперлеріні ташуға әзірләуші бара. Ә 15 апрельден 14 майға қадар Татарстан юлларында ек машиналары үшін хәрекет шикленешек. Лейсан Сабирова, Рәмзел Гарипов, Яңғасыр каналы. Сіз Татарстан хабарлары топшыруының тіп шығарылышын қорайсыз олдағы минутларда. Метроның екенші линиясына тұтыналар. Қатлаван қазыр үшін территория награжда кетерге керек. Ишіне қойда башлайлар, хәм станциялар қой сияққа кетешек. Метро келешегі хақында Гүзел Әлімова. Шамил юртын тұрғызу үшілері тәмамланды. Бізге яңа орындықлар, қайта, яңа істәлілер, қайта. Туқай музейі нендей өзгерішілер кешіре, хәм ол өз ешіклерін қой шан ашыр. Гүлна Сайфадзинова шылқақта. Паралимпия ойындарынан алып айтқан медальдерге достық ордені да істәлді. Татарстан президенті Рустам Миңнеханов Марта Зайнуллинаны бөлекледі. Есімізге түсіреміз, Түбән қамы қызып, Хенчханда озған ярышларда бір күміш һәм екі бронза медаль яулаған еді. Шоңғыға басқаншы Марта нендей спорт түрі белән шұғырланған? Кремльдегі тантанада Илдар Сафиуллинда болып қайтты. Залда музыка яңғырай, қонақлар жиылған, санаулы мезгілден тантана башланашақ. Енді жеңулерге ерішкен шәхіс болса да Марта Зайнуллинаның дұлқынлануы әлі қоян көрене. Бұл оқиға оның үшін зор старт сыман. Марта әлі басып тұра, әлі отыра. Күнге Кореядан яулап қайтқан медальдеріне мойнына оса. Президент Марта Зайнуллинаның паралимпия ойындарындағы шығышын жоғары бейледі. Это, конечно же, ваше мастерство. Несгибаемая вера в победу, целеустремленность. Ну и, конечно, вы достойно представили нашу республику. Мы реально гордимся вашим успехом. Марта болашақтан спортқа мекеббен, башта ол дзюда білен шығырленген, яман шир білен бәйлі рәуште ояған ампутацияләгеннен сан шаңғы білен мауға башлай. Түшінкілікке берілмәуші тұрыш қыз юғары нәтижелеріне де ұзақ көттірмей. Сочидағы паралимпиадада бір бронзы, әкіне Кореяда үш медаль. Марта мақсатшан да шоян да. Хәтті қотлаулы ярыш вақытында да бір-бірсінің кәйіфлерін көтергеннер. Призлы орынға ерішінде шайыру білен оңлата. Жили вместе с Анной Милениной, как бы. Ярышлар уақытында біз Анна Миленина білен бірге ешедік. Икі ұзышта призы орынға лекмеге жолмена әйте. Болды, жетті. Әгер бі елуда медаль алмасаң, бөлмеге кіртмемде. Яуларға тұры келді. Коридорда қунасы келмей бет. Орденом дуслық награждена. Рустам Миңнеханов Марта Зайнуллинаны дуслық ордені білен бөлекледі. Оны тәрбиелеген тренерлер Ирина Полякова президентнің рәхмет хатына Фарида Сафиуллина федақыр қызмет үшін медальге ие болды. Наши татарстанцы. Біздің татарстан спортшылары 20 жылдан бері паралимпия ойын
ойыннарында қотнашып келе. Хәр бір старт өзінші қотлаулы. Ауыр бұла, мен юғары нәтижеден бик та қанағат. Хуагиде боларақ, тілесен инди спорт түрінде бір ярыш түгелдену білен, шунда оқ икіншісіне әзірлік башлана. Марта Зайнуллинының да ұзақ ел итерге уақыты йоқ. Инде май айында оқ яңа сезонға әзірлік башлана. Дүния чемпионаты, дүния кубогы, әлінен соң шираттағы паралимпия ойыннары. Марта Зайнуллинының бронза һәм көмеш медальләре инде бар. Алда алтын медаль яулау мақсаты тұра. Илдар Сафиуллин, Андерсен Тальцев, Яңа ғасыр каналы. Қазан метросының икінші линиясын қозы башлау үшін майдан әзірлілер тоннель Сахаров урамы тересінен именнікі таба болашақ. Шахарның тұрақ ертлары ең көп орнашқан Азина микрорайонынан. Бірінші этабы 4 станциядан тұра, ұзынлығы 6 километр. Икінші линия тулысынша тізіліп өтсе, метро Востани урамына барып жетешек. Нендей станциялар қойсы тиреде орнашыр, Азина халқы үшін ең күтілген тізіліш майданларында хабаршыбыз Гүзел Әлімова болып қайтты. Вперед, вон нормально. Тізілішіні бошыларға рұқсат бар, жер ішілеріне тұтыну үшін ордер артынан ерейлер әліге берді қима орнаштыралар. Метроның екінші линиясын Жеңу проспекті Сахаров урамнары тересінен қозы башылар. Шынке мұнда коммуникацияларынан проблема йоқ. Конкретно обозначаем территорию. Яңа станцияға тұтынғанда іш һәр вақыт территорияны белгілеуден баштана. Материалларыны китіріп тұрсалар, біз қималарыны 2-3 атна ішінде орнаштырып бітіребіз. Территорияны қордан чист тартқандар енді қима білән әйләндіріп алғаннан соң станцияны түзу үшін бірде қазу ішлерін башлаяшақлар. Мақсус техника китірілі, бары ішіні башлау үшін біраз жер кепкенлігіне күтәләр. Бірдегі ішшілер үшін бұл Қазан метросының 12-ші станциясы. Олдан сілерге яратмасаларда тоннель қазу жейін башланыр деп үмітленелер. Жол қала шылай. Жол тігі жолда қала, Сақырыуда, проспекта жол қала. Қатлауанын ашушы қырдағына бола. Метроның екінші линиясы біріншісінен ұзынырақ, 3 километрға Востаниға барып жетерге тиеш. Бірінші этап 4 станциядан тұра. Сахаров 10-ші микрорайон Ломжа, Фучик урамнарынан именлікке шыға. Барлық станцияларыны бірге тапшырашақлар. Уақытлары әйтілмей, финансларға бейлі. Міне мұнда қақырат метро жетмейді, әйін біз шылай өлейбіз. Бүтін нәрсе бар міне мұнда. Очень удобно. Бек жайлы болыр еді, Азинада тұрақ юртлар да көп, сәуде өзеклеріне де кішілер ағыла. Вообще замечательно. Ішке ерге бек яқшы болыр еді. Әлге халық метроның именлік станциясы ашылуына кіте, мұнда электр жиғазларын монтаждайлар, бизеу үшлері бара техниканы келейлер. Әміне жир үстіндегі үшлер тұтқарлана екен, қыш ұзаққа созылды. Шуңа станцияны ашуының тігел датысын әйтмейлер. Гүзел Әлімова, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Хәр оғаш есепті урманларыны законсыз кесіп сатушыларыны Урман қожалығы министерлігі білгішләрі білән ЮХИД инспекторлары фаш етті. Бүгін олар трассаға шықты. Оғаш тиеген йік машиналарын текшірелер. Ертушілерінің оғаш ташу үшін тиеші документлары бар ма? Интернет системасында тіркелген ме? Шеклілерінің машинасы штраф стоянкысына қойыла, әві асифайы затларға 50 мінге қадір штраф түлетелер. Көп мүкіші жауаплылыққа тартылған тартылмас үшін ішлерге Фәйрүз Әмәжитова білішті. Оғы іштейеген машиналарыны мұнда ине көзінден ұздыралар. Баштан үлшілер, аннары документ текшірелер. Оғашларға рүксәт қағазы болу шарт. Не, документлар мұнда язылған, қайсыл ескіздан алынған, номер машина, водитель, көп мүк әлешісті. Документсі жуға шығып кеткені біз жоқ. Только документ білем, потому что қазір строго. Регулярно текшерәләр, туктаталар юлда. Ринат Мифтаховның Яшел үзеннән Алабуғаның Кастамоны заводына юл тұтуы. Әлеге орбада 30 куб метрдан артық яңа кеселген ағаш, әгер бір қойынғағына машина ердішінің документы болмаса, инспекторлар аны интернет базадан көре ала. Мұның үшін лес егайыз системасы бар. Ағаш ташушы хәр машина, хәр рейс онда тіркелерге тиеш. Мына бұл система егайыз ол үнді көрсәте біздің үшін әгер де біз юлда тұқтатабыз автотранспортны урман білян, әгерден да документлары дұрыс язылмаған болса, біз көрәбіз шул урманға шығып, ұжы қая кесілген, текшіріп, ұжы законлы мы, законлы түгіл мекен білірге болдырабыз. Бұйылның бірінші кварталына Татарстан республикасы бойынша 35 законсыз урман кесу ұшырақ ашықланды, шуларының 6-сы жинай жауаплылығына тартылу үшін ішкі ішлер бөлігіне жіберілді. Урман қожалығы министрлігі халықты да иқтибарлы болырға шақыра. Сатып алған ағашының законлы кесілген ме, әлі ұрланған ма екенін лес егайыз системасына кіріп білірге бола. Ағашларыны законсыз кесу ұшырақларына тап болушылар экрандағы номерға шолтыратып хабар ете ала. Фәрүзе Мәжитова, Евгений Максимов, Яңа ғасыр каналы. Тарих аша келешекке татар ішмәкәрләре туған ауылдары тарихын барлауға зур иғтибар бере башлаған. Китаптар шығаралар, сабантойлар үткәрәләр. Ауыл тарихын мұның белән генә саклап қалып буламы? Әлеге темалар бүгін туған яқны өйрәнүшеләр жиыны утырышында күтәрелде.
Зал уртасында милли урнеклер белән шигелген матурлык, үзнегіне хоз бизеклер белән уйылған бұт вәтейлеріні, шитеклер хәм қолфақларыны Шайдулла Хамидуллин үз қуллары белән тудырған, ұлтымен өлкесіндән. Татар ауылларының тұрмышы оны да боршай. Бұ кәсібі ердәмінді милли ғырып хадәтлеріні сақлап қоларға тілей ол. Шул шағында ауыллар да юққа шықмазды. Форумға да шул мақсат белән келген. Бүтін музейлеріні, бүтін библиотекаларын, сельскаларын да еріп сыған, научным библиотекаларын да халықтан да көрем. Күп юрим, конкурсларға. Соңғы елларда Саратов, Эстерхан түмән өлкәләрінде шулай ук Татарстанда татар тарихын ирәнү жанланған татарлар үз ауыллары, төбәкләре турында архивлардағы шығанақларға таянып китаплар бастыра. Тарих бит ул айрым бер шәхесләрнең генә эшләнеге түгел. Ул миллионлаган милләттәшләребезнең, ата-бабаларыбызның яшәеше, тырыш хезмәте һәм мирасы. Татарларның бай мирасын саклау өлкәсендә туризмның алга китүе зур роль уйнады җыенда катнашучылар. Соңғы елларда Татарстанның, Қазанның туризм бойынша ұмышларын сіз іште біліп тұрасыз. Үткен ел Қазанға 3 миллионын артық турист келіп кеткен. Соңғы уақытта шет өлкелерді сабан тойлар өткеруде татарларыны бірләштіре. Олар береді туғанлық жіплерін, елаларын яңарта. Бүтін дүния Татар конгресі білен бірлікті бірінші тапқыр үк бұйы ауылары сабан бер ұздырды. Бұл бәйрәмгә Ырымбур өлкәсеннән, Башкортстан, Татарстан өлкәләреннән 14 район катнаша. Татарстанның төбәк тарихын өйрәнүчеләр җәмгыяты оешмасы рәисе Альберт Барханов фикеренчә, иң яхшы төбәк тарихын өйрәнүшенә грант булдыру, тикшеренүләрне активлаштыруга ярдәм күрсәтү кирәк. Форумда катнашучылар Бөтен дөнья татар конгрессы җитәкчесе Ренат Загировка үзләрен борчыган сорауларын да бирә алды. Күбесе авыл проблемаларын газета телевидение аша ешрак яктыртуын сорады. Шулпан Касымова, Ишат Мөхәммәтов, Яңа ғасыр каналы. Қазандағы Туқай музейін түзікләндіру үшілері тәмамланды. Түбәк дәрежесіндегі мәдәни мирас объекті қазір іскі татар бестесіндегі иң матур объектларының бірсін әйләні. Бір ел ябылып тұрғанда ол нендей өзгәрішілер кешірген хәм музей өз ешіклерін қойшын ашар. Яңартылған бинаны біріншілерден болып Гүлнә Сәйфеддинова көрді. Бұл ғади яңарыш түгіл тарихи документлар, архивлар, іскі фотоларға мұражағат етіп, ізләніп, нешік болған шулай тұрғызу. Шіріп біткен тәрәзелер орнына яңаларын, әмі іскі шәйтіп ағаштан шунды ұтыска бұйап ясайлар. Негізді стеналары нығытыла, фасады реставрацияләне. Модерн стилінде ясалған бинаның барлық өзінчәліклеріне зиян салмыша сақлап қалалар. Процесс реставрация етіп. Біз бұлғаны сақлап қалдық, архитекторларымда өз идеяларын кіртмәді, тарихи өзіншілікні тұрғызу үшін ішләді. 19-шы ғасырға қораған Шамиль Йорты музейға әйленгенші фабрика боларақта коммуналь тұрақ етіпті қолланылған. Реставрация барышынданың біріншіл вариантын қайтару үшін көп іш ішләне. Міне бұл колонналарға да ұшырақлы рәуіштегіне тап болалар. Қайсы шыңда да қызғанышға қаршы әйту мүмкін түгіл, таш бен, кірпішлер бен қаплап, тегіз сына рәуішінде ясағанды. Біздің ұлығында мұнда іші кейді. Бұлар толысынша стена кірпішпен қапланған еді. Шыл кірпішлеріні текшіргенде, тегізілегенде, шыл қауындыларының барлығы ашықланды. Бір бүлмедегі иденіні де іскіше қолдыралар. Мұнды іш барышында уақылықлар бұл алынмай, хәр нәрсеге жинтіклі иқтибар. Міне бұл Туқай Йылдызлығы бөлмәсі оның стеналарына қарап бинаның біріншіл үстілігі нендей болғанын көз алларға мүмкін. Чөнки іш башланғанша мында сыланған һәр абой, һәр буяу кисәге жинтекләп өйрәнелә һәм бер урында стенаға бірінші итеп ябыштырылған абой кисәге табыла. Шуңа ашатып тарихи стилдәге абойлар сайланған да. Қойылған люстралар да, әлінәшек пәрделер де стиль бойынша сайлана. Хәзер жиһаз қайтартыла, аннары экспонатларын орнаштыра башлаячаклар. Күзге музей үз ишекләрен ашарға тиеш. Гүлнә Сәйфетдинова, Андрей Сентальцев, Яңа ғасыр каналы. Әлігі сағатқа шундай мәгълүмәт, спорт яңалықларын менің коллегам Илдар Сафиуллин жеткірер. Илдар, хайырлы кеш. Хайырлы кеш, Айгел. Міне, спортта жоғары нәтижелерге ерішу үшін нендей сифатларға ие болуға керек? Әлбетте, ең түп сифат ол тырышлық, һәм даими рәвештә шөгыльләнү, һәм дөрес итеп шөгыльләнү. Мұның үшін үстел теннисшылары шундай махсус жайларны ойлап тапқандар. Бұлар турында қысқа рекламадан соң дәвам итәрбез. Бізден айырылмағыз. Тұрмыш мүні ел, іске алырлық қатирелерің болмаса, достлар біле жиналашып, жырлап, бейіп алмасаң. 26 апрель Бұлғар радиосы сізіне пирамиды көңіл ашу зәгінде Үткәннәр сағындыра концертінде күтіп қала. 6+. Азат Тимиршайық һәм Татарстанның сәнгәт осталары концерты. 10 апрель Октаныш, 11 Йорчалы энергетик мәдәният йорты, 12 Лоеш, 14 Казан филармония, 15 апрель Түбән Кама музыка училищесы. Юбилей концертларына рәхим итегез. Яш чикләве 6+. Сабир Мәтбаев исемендәге Минзәлә татар дәүләт драма театры Казанда. 9 апрель Хөсәен Җәүитнең Иблис трагедиясе, 10 апрель Александр Островский Яшенле яңгыр драмасы. Кәрим Тинчурин театры башлана 18:30.
Татар әдәбияты классигы Гаяз Исхакыйның мирасы яңадан сәхнәдә. 13-14 һәм 24 апрельдә Галескар Камал театр язучының әсәрләре буенча куелган «Тормыш мобу» спектакленең премьерасын тәкъдим итә. Татар эстрадасы йолдызлары Зөлфия һәм Җәвид Шакировлар концерты. 7 апрель Санкт-Петербург ДК «Газа», 8 апрель Мәскәү ДК «Измайлова». Мы молоды и амбициозны. Мы шаг за шагом идем к своей цели. И победа – не чуждое для нас слово. «Казань-Оргсинтез». Побеждаем в спорте, побеждаем в труде. Семечки от Мартина. Мы помогаем сохранять традиции. Ты видела, какую ленту фасад сделал? Ты имеешь в виду... Фасадные панели, водостоки, дренаж, конфетка. «Альтопрофиль». Сделаем идеальный фасад для вашего дома. Всероссийский турнир по самбо памяти Накипа Мадьярова. 7 и 8 апреля в спорткомплексе «Олимпийц». Лечение катаракты от 35 тысяч рублей. Клиника «Кузляр». Сенсация! Спешите видеть! 16 марта открытие Казанского цирка с зажигательной цирковой программой «Фиеста». Прочность и долговечность. Коронка из металлокерамики в городской стоматологии. Весь апрель 4500 рублей. 555 44 44. Только в апреле в аквапарке «Ривьера» сезон выгодных цен и сладких подарков. Отдохнуть и подлечиться. Конечно, санаторий «Крутушка» до 31 мая дарит скидку 35%. Санаторий «Крутушка» с заботой о вас. 202 30 33. Ищешь автомобиль? Автоцентр «Марка» отдает японский «Датсун» за так. Узнай подробности по телефону 4-5-3-7. Эффективная реклама в салонах автобусов. Только до конца апреля при заказе рекламы размещение на месяц в подарок СБК «Транзит» 245-0505. Искать дальше? Себе дороже. Если не «Сан», то в «Марке». В апреле 2 ТО в подарок. Телефон в Казани 4-5-3-1. Трактор белән Акбарс арасындагы 3-нче уенда җиңүче төп вакытына ачыкланмады. Чилебедә узган киеренке очрашуда Александр Свитов исәпне ачып җибәрде. Кунакларның бу голына Иван Вишневский җавап кайтара. Овертаймда Василий Такранов Акбарска җиңү китерде. Нәтиҗә 2-1. Ә сериядагы исәп 3-0. Чираттагы уен иртәгә Чилебедә узачак. Ә бу көннәрдә Татарстанда йөзү ярышлары үтте. Шаллы изучиләре республик күләмендәге ашык ярышларда җиңүләрен бәйрәм итте. Спорт чарасында барлыгы 400-дән артык кеше катнашты. Олимпийский спорт мәктәбендә шөгыльләнүче яшьләр югары нәтиҗәләр күрсәтә. Эстафетада да аерым төрләрдә дә автошәһәр йөзүчеләренә тиңнәр табылмый. Спортта түгел хәрәкәт ул уңышның нигезе булып тора. Өстәл теннисы буенча белгеч Фәрит Мулланыров яшьләр өчен үзенчәлекле җайланма уйлап тапкан. Чемпионнар тәрбияләй торган җиһаз белән без дә танышып кайттык. И на шарик смотришь. Фәрит Шакирулла Мулланыров өстәл теннисы белән шөгыльләнүчеләргә әнә шундый махсус җайланма уйлап тапкан. Теләсән инде спорт төрендә зур уңышларга ирешү өчен дөрес хәрәкәтләнергә кирәк. Өстәл теннисы да искәрмә түгел. Гәүдәне дөрес тоту төгәллек монда барсы да исәпкә алынган. Я долго об этом думал. Мин бу турда озак уйландым һәм 2 ел элек шундый җайланма барлыкка килде. Ул яңа мауга башлаучы спортчылар өчен бигрәк тә файдалы. Монда шөгыльләнгәч усталык, төгәллек күзгә күренеп арта. Аяк, кул, иң башлары барсы да актив эшләй. Спортта зур җиңүләр өчен кайвакытта кечкенә генә хаталар кымачаулай. Бу камилләшүнең бер юлы. Фәрит Шакирулла бу җайланманы һәр яклап өйрәнгән. Өстәл теннисы уенындагы барлык нечкәлекләр дә игътибар үзәгендә ди. Хәзер яшьләрне әлеге җайланмада чыныктырып, спортчылардан яңа җиңүләр генә көтәсе кала. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Һава торышының иганәчесе җыелмалы җиһаз җитештерүче Данил Мастер компаниясе. Сыйфатлы һәм арзан аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер моны шаңга ашырыр. Апрель айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыз. Данил Мастер, Казан, Восстание урамы 25 йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, көн якынчыгышта. Бүгелмә, болы, оснақайда болытлы көн көтелә. Температура 2 градусыла. Түн якынчыгышта түбән Кама, Ақтаныш, Шулабуғыда сүрән көн болашақ, йон түшінәр көтелмей. 4 градус. Түн якта Мензеле, Эгерже Менделеевскіла болытлы хәм йон түшімсіз. 3 градусыла.
Түнек күнбатышта орша көкмара болтышта бұлытлы, ең түшімнер болмай, 3 градус. Түнек күнбатышта бұлғар бойш өпірәліде ойыз үшен бұлытлы хава, 4 градус жылы. Өзекте 6-тай нұрла тоқсубайда бұлытлы хәм ең түшімсіз болашақ, температура 3 градус. Олда күнерді қуатырышынанлық өзгәрішілер көтірмей. Түнне суық, күндіз жылы болашақ. Башқалабыз Қазанда бұлытлы, ең түшімнер ықтымалы оз. 3 градустан 5 градусқа қадар жылы. Күн яқтан толғын жел. Атмосфера басымы түргіміш бұғанасының 760 мм шкеледе. Қауының шоғыштырма шадымалығы 72%. Жерні магнит қыратынаш. Әлігімні шулар сізіні қуатырышы білен әлбені шығап отаныштырды. Кейфлергіз ғаршау көтәрінгі болсын. Сау болғыз.